Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, әдеттегідей, Зәршін KZ арнасы. Достар, короче, мен сіздерге тағы бір видео түсірген болатын. Өздеріңіз біліп тұрсыздар, енді біреудің тағыдан көріп келген шығарсыздар. Иә, достар, енді осы видеоны до конца көріп кетсеңіздер, риза болып қалатынмын мен. Достар, лайк басып кетсеңіздер, одан қатты риза болатынмын. Подписка жасасаңыздар, өте қатты риза боламын. Достар, короче, енді маған тіркеліп отырсаңыздар. Иә, достар, енді барлықтарыңыз фрагмент кубаны жинап, магический куб алдыңыздар деп ойлаймын. Енді, достар, енді, достар, короче, көп созбай, видеоны көруге кеттік. Ей, өте дедім ғой саған, ей, кете. Қуып кеттім, ренжімейсіңдер енді. Кеттік, өте. Ей, достар, қараңыздар, біздің бірінші аккаунтымыз осындай екен. Достар, қараңыздар, 2401 лайк екен, 2401 лайк екен. Иә, достар, енді топ 3 мынандайларын қарайық. Енді 100-левел, достар, ровно 100-левел, еще бронза ғой. Достар, қараңыздар, мә, қалай сонда вообще миға сыймайды ғой. Достар, екі ақ пропуск ойнаған, достар, мынау. Ё-моё! Енді, достар, келесі про не, енді келесі не аккаунтты көрсетейін сіздерге. Енді, достар, көп созбай, иә, достар, енді тез тез көрсетіп тастайын сіздерге барлық аккаунттарды. Мынаны қараңыздар, достар, мә, барлық пропусктаған, еще бір нөл лайк, еще бірінші левел, еще бронза ғой мынау. Мә, бронза бір ғой еще мынау. Ай, қалай сонда, достар, вообще түсінбедім. Ой, ой, кешіріңіздер, достар, ана тағы ана қылып қойдым. Енді кешірім сұраймын, достар, сіздерден. Енді қараңыздар, вообще ойнамаған, бірде бір рет, бірде бір рет ойнамаған, достар, мынау. Я в шоке просто. Достар, қараңыздар. Енді, достар, қалған кейінгі аккаунт көрсек. Ана өртте көрсеткен аккаунт қой мынау, по идее, достар. Иә, бірақ айдисі әлі басқашалау сияқты, достар. Бір рет ақ ойнаған, вообще килл жасамаған, достар, солода. Енді осындай ID, достар, бірақ бұны таба алмайсыздар. Таба алатын шығарсыздар, білмеймін енді, жазып көріңіздер, достар. Бірақ регион басқа, таба алмайтын шығарсыздар, бірақ таба аласыздар, бірақ таба алуларыңыз мүмкін енді, достар. Енді қараңыздар, тағы бір аккаунт көрсетейін, достар. Осындай 9188 лайк. Мә, 9000 ба, қанша анау? Ё-моё, достар, санай алмайтынмын. 9000 ғой, по идее, достар, мынау. Иә, 90 000 ба, сондай, достар, 90 000 ба? Ё, мә, ID осындай, достар, қараңыздар, көрдіңдер ма? Осындай, короче, енді осындай, енді осындай аккаунт қой енді, достар. 19 лайк. Короче, достар, тағы бір аккаунтты көрсетейік енді сіздерге. И, достар, мынау платин алмаз 4 екен. Иә, достар, е, почти, ебай, достар, мә, осындай аккаунтың болса, рахат шығар, достар, кайф, кайф осындай аккаунтың болса. Е, маған, достар, енді ренжімейсіздер, конечно, қуып отырмын енді. Мә, ё-моё, 6142 лайк, 142 пропуск, медаль жинаған. Енді, достар, короче, өзіміздің келесі немізге кеттік, келесі аккаунтымызға кеттік. Өте. И мінекей, достар, қараңыздар, өзіміздің тағы бір аккаунтымызға келдік. Бұл да тоже бронза екен, бірақ топ 99 екен, бірақ топ 99. Ё-моё, нормальный аккаунтқа кездестік қой сәл болсын, достар. Бірақ лайк, ё-моё, 100-левел, пропускның медалін қараңыздар, 562. Ана келесісі 2406, одан келесісі 306. Мә, мә, ё-моё, достар, қараңыздар, осындай аккаунттарға прикол ғой, е, мә, прикол ғой. Мә, достар, енді қараңыздар, осындай видеоларды жалғастырып түсіре бер, анау мынау дейтін болсаңыздар, обязательно маған лайк басып кетіңіздер, достар. Енді көп сұрап жатқан жоқпын бұл видеода. Енді, достар, енді, достар, Гамес ойнауы, бірақ вообще ойнамапты соларда, достар. Енді айтпасам да белгілі болып тұр, енді көріп тұрсыздар ғой өздеріңіз, достар. Енді отряд нормально ойнапты, киллы 13, Гамес 17 екен. Енді, достар, маған осы аккаунт. Енді, достар, короче, аккаунт осындай. Енді, достар, короче, енді тағы бір келесі аккаунтқа кеттік. Өте. И мінекей, достар, қазір енді сіздерге керемет, прям а дейтін аккаунттар көрсететін боламын. Достар, қараңыздар, енді қараңыздар, лайкі 1814, мә, пропуск 350 медаль жинаған екен. Қараңыздар, ема, нешінші пропусктан бастап ойнап келген, достар? Енді мен жақын онша білмеймін енді, достар. Енді пропусктарды енді анау не білетіндер бар. Енді осындай керемет аккаунт екен, достар. Енді қараңыздар, мә, лайкын қараңыздаршы, ема, просто 1814 лайк па, 10814 лайк па, сондай бір нәрсе, достар. Шатасып тұрмын достар, енді комментарий жазып кетіңіздер, лайк басып кетіңіздер, тіркеліп кетіңіздер, колокольчик басып кетіңіздер. Енді достар, келесі аккаунт көрсетейін сіздерге. Енді өйстіп ID жазасыздар. Короче, енді достар, өйстіп жазғанын күтіп алайық, күте тұрайық достар. Енді осыны жазған пайдаланып, менің каналыма, арнама тіркеліп кетіңіздер. Енді достар, сіздерден сұрайтын нәрсем осы. Енді басқа сұрайтын ешнәрсе керек емес достар, сіздерден басқа. Тек мен қолдасаңыздар болды достар. Короче, енді достар, мынау шетте шығып тұрған жазуларға мән бермей ақ қойыңыздар. Енді мынау ютубтан көріп отырмын достар. Енді ютубтан көрсеткен соң олай өйстіп тұрады. Енді әрқайсысы әртүрлі түсіреді ютубта достар. Енді осындай аккаунт. Енді достар, қараңыздар, ема, керемет аккаунт қой мынау, керемет, прям мә, жеп қоятын аккаунт қой мынау. Ема, 2110 лайк жинап, 2110, 76 левел, пропуск почти. Ема, бұл да тура сол сияқты пропусктан бастап кетті достар. Енді достар, қараңыздар, осындай керемет аккаунттар көрсетіп жатырмын мен сіздерге. Андай андай нелерін көрсетсе жақсы болса енді достар, енді жақсы болушы еді. Андай нелерін ше, қалай ойнайтынын, сондайларын, усы ма не дейді, сондайларын көрсетсе жақсы болар еді. Иә достар, кирилл сондай нәрселерін көрсетсе жақсы болар еді. Енді көрсетпейді екен ондай достар, өкінішке орай. Иә достар, енді келесі аккаунтқа кеттік. Өте. Короче достар, осындай аккаунттар тағы бағанағындай керемет керемет аккаунттардың бірі ғой достар. Енді шедеврный аккаунт қой, елки палки. Мә, қараңыздар, мына жерде жынды ғой, жеп қойғым келіп аккаунттар бар ғой. Мен өзіме алып алғым келіп отыр, взлом жасап десең, иә достар, ойнап айтамын. Короче, жасамаңдар взлом ешқайсың ешкімге. Иә достар, короче, енді видеомызды ары қарай көре берейік. Иә достар, басқа нәрсе, басқа тема қозғап кеттім. Короче достар, енді мастер екен достар, топ 1, короче, конечно, 2250, ё-моё, қанша анау, 2000, мә, 22 571 лайк па, елки палки. Мәш, короче достар, осындай екен аккаунт. Енді короче, басқа аккаунт көрсетейін ба достар? Көрсетсеңіздер, кеттік ары қарай көрсетейін. Иә достар, кеттік, кеттік, кеттік достар. Мінекей, ең соңғы аккаунтқа келдік достар. Енді одан ары түсірмей ақ қояйын, қалғандарын келесі видеоға қалдырайын деп ең соңғы аккаунт көрсетіп отырмын енді достар. Короче, осындай екен. Екі ақ пропусктан бастап ойнап келіп жатыр екен, бірақ лайк бар екен, 100-левел екен. Ё-моё, топ бір рет ағапты, топ бір рет аған ба, сондай бір нәрсе. Короче достар, иә, топ бір рет аған, дуодан екі рет апты, дуодан бір рет аған, отрядтан бір рет аған и солодан алмаған екен, вообще ойнамаған да екен даже солодан достар. Короче, енді достар, осындай аккаунт екен достар. Енді короче, видеоның қоштасуына кеттік. И достар, енді сіздерге осы видео ұнады деген ойдамын. Енді достар, не айтамын, енді тағы осындай видеолар түсірейін ба, түсірмей ақ қояйын ба? Комментарий жазып кетіңіздер, лайк басып кетіңіздер достар. Короче, енді пока пока, чао, келесі кездескенше. Тағы не видео түсірейін, соны жазып кетіңіздер. Ал пока пока, чао.